Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін, міне, жілік алып, жылқыны енді жатырған жайымыз бар, сіздерге көрсетейін деп. Бұл жақта бөрік деп айтылады екен, біздер жақта жілік деп айтылатын еді. Еті әдемі екен, май аздау, сүйегі аздау. Негізі осылай бөріктеп алған тиімді: қазыңды да тығасың, асатының да бар, еттісін фарш етіп аласың. Былай килограммнан гөрі мына таза еттері, осыларды тұздайтын боламын, шетін фаршқа да алатын боламын. Өкпе, бауыры, бәрі бар.